Жақында Алматы қаласында айтулы шара өтті. Жетім көрсең, жебей жүр деген. Қарагөз бүлдіршіндердің көңілін аулау мақсатында Төлеу Қажы Қошан жанұя балалар үйіне ат басын бұрды. Аталған шараның басты мақсаты балғындардың көңілін аулап, оларға қуаныш сыйлау. 500-ден аса оқушы оқитын мекемеде ел ағаларының жиі төбе көрсетуі көзге қуаныш, көңілге демеу. Бүгінгі таңда біздің кешенімізде 501 бала тәрбиеленіп, білім алып жатыр. Оның 106 баласы жаңағы диагноздары ауыр болғандықтан үйде оқып тәрбиеленеді. Біздің мұғалімдер, ұстаздар барып, сол үйлеріне барып, сабақ беріп, балалар солай білім алып жатыр. Қалған балаларымыз осы мектепте оқиды. Оның ішінде таза жетім балалар, және ата-анасының қамқорлығынан айырылған балалар 70 бала болып табылады бүгінгі күнде. Біздің балаларымыз үшін мен ойлаймын, маңызы өте үлкен болайын деп тұр. Өйткені біз балаларды үлкенді сыйлауға, үлкенді құрметтеуге, ол кісілердің өмір баянымен танысып, өзінің осы кісі, мен де осы кісілер сияқты үлкен азамат болсам екен, еліме өзімнің жаңағы бір үлесімді қоссам екен деген балада бір санасында сондай ой қалса деп ойлаймын. Ата-ана қамқорлығынсыз қалған бөбектерге көрсетілген жылы лебіздер әр баланың көңіліне жылу ұялатқандай. Тағдырдың теперішін көрген бөбектерге бауырмалдық таныту тектіліктің белгісі. Қорғансызға пана болған дара қазақтың даналығы осыдан көрінеді. Қазір қазақ халқы өмірі жетімін жылатпаған ел болғандықтан болар. Қазір біздің айналамызда өте жақсы. Бұл мәселеге ұқыпты қарағандығы сондай, тіпті өзінің отының басындағы балаларын кегезді ұмытып кетіп, соларға қара барып, солардың әлдилеп қайтатын қаншама азаматтар бар. Бұл үлгі болса екен деймін. Жалғыз ғана бұл Алматыға, бұл мәселе басқа жерге емес. Жәния дейтін атағының өзі, атының өзі, жәния аман ба деп беретін қазақтың саламатты да, салауатты да, қадірлі де, әр уақытта да, ризықты да бір аттары бар. Соны қойған осы мекеменің атына. Менің айтайын деп отқаным басқа да емес. Мен тек қана осындай жетім жесірлер болмаса екен деймін. Солардың жетімдігін білдірмейтіндей қылып, сондай адам баласы бірінен бірі қатынас жасап, бірімен бірі сыбайласып, сырласып отырып, соларға осы сондайды білдіртпей, бұлар жетім өскен жоқ. Бұлар қазақтың кең даласында, қазақтың арасында, қазақтың жомарттарының, қазақтың ақылды перзенттерінің арасында өскендер. Бұлар үлкен келешек, үлкен дарынды адамдар болып кету ықтимал деп, сөйтіп біріне бірі сыбайласып отса, нұр үстіне нұр. Өмір болған соң ақ пен қара қатар жүретіні де айқын. Көпті көрген көнегөз ағалар буыны өз көкірегіндегі шындықтарын айта кетті. Төлеу Қажы Қошанның игілікті бастамасы көпке үлгі дейді ел ақсақалдары. Ағамыз Төлеу Қажы Қошанның 80 жасқа толуына байланысты іс-шараға қатысқалы келіп отырмыз. Жетімсіретпеген, жесірін тастамаған қазақ елі қазір осындай жағдайға душар болды. Қазір өзінің ішінен шыққан баласының өзін құдыққа тастап, немесе қоқыстың ішіне тастап кетіп жатқанды күнде интернеттен, теледидардан көріп жатырмыз. Мынау ағамыздың бұл іс-шарасы осы жерде осы нәрсені өткізуді ойлағаны біздіңше халықтың, жастардың оның ішінде осындай проблеманың бар екенін көрсетуге бір жол салады ғой деген ойдамыз. Бір ғибрат алатын өнің екен, өте жақсы, жақсы бастама. Төлеу ағамыз енді ол кісі енді бізден 10 жасқа жақын үлкен кісі, көпті көрген, білет, өмірден тәжірибесі бар. Сол біздерге, мына біздің інілеріне осындай бір жақсы бір ғибратты өнеге көрсетіп отыр. Енді осы кісіден көп ғибрат алып, осы кісінің істеп жатқан шаруалардың бәрі сауапты істер, өте сондайлар бастап жатқанын біз де қолдаймыз, қоштаймыз. Ата-ананың махаббатын бұнымен алмастыра алмаспыз. Әйтсе де көңілге медет болатын балаларға арналған шағын мереке дерсіз. Жан жарасын жазбаса да жанардағы жасты бір сәтке тыйғызатын осы бір мейірім азаймасын. Медет Жұмабаев, Нұрбол Айтмұхаметов, Асыл Арна.